Баршаңызға ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі видеода сіздерге 2019 жылы шыққан Перелом фильмін қысқаша айтып беремін. Вы лжете. Рэй, успокойтесь. Отыдела мою семью. Где моя жена? Успокойся. Фильмнің басында Рэй есімді жігіт, әйелі Джоан және Пери есімді қызымен үйге келе жатады. Олар Джоаннаның әке-шешесіне алғыс айту күніне барып келген. Пери наушникпен музыка тыңдап отыр, ал ата-анасы керісіп келе жатыр. Бір кезде Рейдің ашуы басылып, үйге барып пиццаға тапсырыс беріп, алғыс айту күнін қайтадан тойлайық дейді. Бірақ әйелі өзімізді олай алдамай ажырата салайық дейді. Оның айтуынша Рей қазір баяғыдай емес, ал Рей қазір қиын уақыт екенін, бірақ соған қарамастан оны жақсы көретінін айтады. Перидің наушнигін қуаты отырып қалады. Әкесі дүкенге барғанда жаңасын алып беремін дейді. Содан кейін Пери әжетханаға барғысы келетінін айтады. Көп ұзамай олар жанармай бекетінде тұрады. Рей дүкеннен өзіне кофе, әйеліне кола, батарейка және 2 кішкентай виски алады. Кассир төлемді картамен қабылдамаймыз дейді. Ол қалтасындағы бар ақшасын шығарады, бірақ барлығы түспейтінін біліп, батарейканы алмайтын болады. Ал көлікте әйеліне батарейка болған жоқ деп айта салады. Бір кезде Пери кішкентай қорапшасын жоғалтып алдым дейді. Содан кейін Джоан оны әжетханадан қарауға кетеді, себебі Пери оны қасынан тастамайтын еді. Ал Рей оны көліктен іздейді. Ол іздеп жатқанда Пери шарикті көріп қалады. Сол жерде аяқ астынан ит шығады. Ол Периге жақындай береді. Ол артқа қарай шегініп, әкесін шақыра бастайды. Рей оны көрген кезде өзі шоңқырға жақын тұрады. Ол тас алып итке лақтырады. Сол кезде Пери тепе-теңдікті жоғалтып шоңқырға құлайды, ал Рей оның артынан секіреді. Ол шок күйде оянғанда қызы өліп қалған сияқты болады, бірақ есін жиып, әйелі екеуі оның бір жері сынған деп ойлайды. Рей жедел жәрдем шақырса көп күтеміз деп өздері бармақшы болады. Себебі оның айтуынша олар жолда аурухананың белгісін көрген. Олар жолда үлкен жылдамдықпен келе жатады. Көліктерден озып келе жатып, Рей қарама-қарсы жолда келе жатқан көлікті көреді. Газды түбіне дейін тіреп, ол өз жолына түсіп үлгереді. Ауруханаға жетіп, Рей оларды тіркеуге асығып барғанда, ол жерде кезекте отырған көп адамды көреді. Ол кезекке қарамай дәрігерді шақыруын өтінеді. Себебі оның қызына медициналық көмек керек. Бірақ олар кезегі келгенде ғана қараймыз дейді. Күтуден басқа амал қалмайды. Осы уақытта Джоан оның қолынан дым келмейтінін айтып, бірдеңе қыл деп мәжбүрлейді. Ол тағы да дәрігерді шақыруға тырысады. Сол кезде оған жазыл дейді. Дәрігер босағанда оларды шақыратын болады. Автоматтан бір бөтелке су алғасын, ол сырттан дәрігерді көреді. Ол адам органдарын сақтайтын тоңазытқышты фельдшерге беріп жатыр. Кішкенеден кейін олардың деректерін толтыруға шақырады. Оларға біртүрлі сұрақтар қояды. Олар үйленген бе, бұрын жұмысында кім болып істеді, және тағы басқа. Соңында қызметкер Периді донорлар тізіміне қосуға ұсыныс жасайды. Олар оған қарсы болады. Қызметкер оларды көндіруге тырысады, бірақ сәтсіз. Содан кейін Рейге оның сақтандыруы мына жағдайға сай келмейтінін айтады. Ол картадан ақша алып, қолма-қол ақша беретінін айтады, бірақ қызметкер олай болмайды деп біреумен сөйлесуге кетіп қалады. Олардың әңгімесінен кейін медбике келіп, оларды палатаға алып кетеді. Содан Бертрам есімді дәрігер келіп, бұның қалай қайда болғанын сұрап, қызды тексереді. Ол медбикеге дәрі беріп, рентгенге түсір дейді. Содан кейін ата-анасына оның басы соққы алғаны себепті компьютерлік томографияға түсіру керектігін айтады. Олар ол процедураның қымбаттылығына қарамастан келіседі. Қызының қасында отырып, Рей мотельге түнеп, ертең кетейік дейді. Содан кейін медбрат келіп, қызды алып кетеді. Ал ата-анасына бұл жерге кіруге болмайды деп, қыздың қасына тек бір адам жүруге болатынын айтады. Рей қалып қояды. Ол күтетін жерде ұйықтап қалады. Бірнеше сағаттан кейін тұрғанда олардың әлі жоқ екенін байқайды. Ол тіркеу бөліміне келіп, қанша уақыт алатынын сұрайды, бірақ оған оның қызының базада жоқ екенін айтады. Таңертеңнен бері ешкімге томография жасамаған, және олар бұл жерде жоқ деп айтады. Алаңдаулы күйде ол әйелі мен қызын бүткіл ауруханадан іздеп кетеді. Оны күзет тоқтатып, дәрігер келеді. Рей болған жайтты айтып береді. Содан кейін дәрігер бүгінгі науқастардың тізімін тексеріп, олардың жоқ екенін айтады. Оларға көмектескен медбикені көріп, оны шақырады. Оның айтуынша Рейде ауыр бас жарақаты болған. Ол ашуланып, отбасым қайда кетті деп айқайлайды. Күзетші оған перцовый баллончик шашып, медбике тыныш алдыратын дәрі салып жібереді.
бұл жағдай анықталғанша оны демалатын жерге әкеліп тастайды. Күзетші кеткеннен кейін ол шықпақшы болады, бірақ оны сыртынан кілттеп кеткен. Ол сол жерден адреналин мен шприцтар тауып алады. Өзіне бірнешеуін салып алып, қолына шүберек байлап, есікті ашу үшін терезені ұрып сындырады. Тынышталдыратын дәрінің әсері әлі де бар. Көзі айналып жүр. Бірақ Рэй соған қарамастан әр палатадан отбасын іздейді. Палатаның біреуінен ол қызын алып кеткен бұрынғы медбратты көреді. Бірақ ол дәрігердің киімімен жүр. Бір кезде күзетші келіп қалады. Рэй қашып кетеді. Шығатын жерде ол күзетшіні тоқтату үшін қоқыс жәшігін төгіп кетеді. Оның ішінен адамның органдары түседі. Ол көліктің артына тығылып қалады. Рэй көлігіне отырып банка коланы ішіп алады. Содан кейін кетіп бара жатқан полицияны көріп, оларды тоқтатып, болған жағдайды жанармай бекетінен бастап айтып береді. Оның құжатын тексеріп, мән-жайды анықтау үшін ішке кіруін сұрайды. Ішке кірген кезде күзетші Рейдің өзін біртүрлі көрсеткенін және сол себепті тынышталдыратын дәрі салғанын айтады. Полиция Рейден отбасын соңғы рет қашан көргенін сұрайды. Ол соңғы рет 9-шы палатадан көргенін айтады. Полиция күзетшіден сол жерге апаруын сұрайды. Сол жердегі дәрігердің айтуынша Рей басын тексерту үшін өзі келген және сұрақтардан қашып тұр. Рей одан қызын қараған Бертрам есімді дәрігерге хабарласуын сұрайды. Содан кейін полиция компьютерлік томография жасайтын кабинетті тексермекші болады. Дәрігер күзетке оларды 3-ші қабатқа апаруын сұрайды. Бірақ Рей ол кабинеттің астында екенін айтады. Себебі ол лифтпен астына түсіп бара жатқанын көрген. Содан кейін дәрігердің өзі оларды 3-ші қабатқа апарады. Компьютерлік томография сол жерде екен және ол жерде Рейдің қызына ешқандай процедура жасалмаған. Бертрамды күту кезінде медбике қоқыстан шыққан мыжырылған қағаз алып келеді. Ол жерде Рейдің аты жөні жазылған, бірақ өзі қаралу үшін. Бір кезде дәрігер Бертрам келеді. Оның айтуынша Рей бұл жерге өзі келген, жол апатына түскенін айтып, өзінің орынсыз әрекеттерін көрсеткен. Оның басын томографияға түсіруге ұсыныс жасаған, бірақ ол бас тартып, әйелі Эбиді күтіп отырған. Полиция Эбидің кім екенін сұрайды, себебі Рей Джон жайлы айтқан еді. Белгілі болғандай, Эби деген оның бұрынғы қайтыс болған әйелі екен. Рей оның бұл жағдаймен қатысы жоқ екенін, олардың оны жынды қылып көрсеткісі келетінін, шын мәнінде отбасын ұрлап кеткенін айтады. Күзетші камераға түскен бейнені көрсетеді. Ол жерде тек Рейдің өзі ғана отыр. Ол полицияға аурухананы тінтіп шығың дейді. Бірақ олардың ордері және негізгі себебі де жоқ. Содан кейін олар Рейді шынымен есінен ауысқан деп күдіктенеді. Бір кезде Бертрам бәрін түсіндіріп беретін адам табылғанын айтады. Ол жерге келгенде Рей қызының қан болған шарфын тауып алады. Ол жерге психотерапевт келіп, Рейге отбасын табу үшін көмегін ұсынады. Оңаша жерде ол оған көп сұрақтар қояды. Бұрынғы және қазіргі әйелі жайлы және қызы Пери жайлы. Біраз әңгімеден кейін оның жауабы Рейге ұнамай қалуы мүмкін. Сол үшін ол оған Перидің құлап қалған жеріне қайта баруын сұрайды. Рей ол жерге полициямен келгенде, ол жерге тағы бір патрульдік полиция итпен бірге келеді. Итке Перидің шарын ескетіп, олар іздеу жұмыстарын бастайды. Шоңқырдың ішінен полиция Перидің қорапшасын және қанның ізін табады. Психотерапевт Рейдан қалай болғанын тағы да сұрайды. Оның айтуынша қызы шоңғырға жақын тұрған, ал ол итке тас-лақтырған. Бірақ ешқандай ит және ешқандай жағдай болмағанын айтады. Ол әйелімен керіскен және қызы да оның ашуына тиген. Ол тасты алып Периге лақтырған, ал Джоан келгенде ол оған да тиіскен және бұның бәрін ойдан шығарған. Содан кейін олардың қайда екенін сұрайды, бірақ Рей жауап бермейді. Оны адам өлтірді деген күдікпен қамауға алады және сол кезде ол әлгі итті көріп қалады. Бәрі өз айтқанындай болды деп ойлап, полициядан пистолетті тартып алып, психотерапевт әйелді кепілге ұстап алады. Рей оларды сол жерге қамап, кіру карточкасын тартып алып, қайтадан ауруханаға кетіп қалады. Ішке кіріп, дәрігердің киімін киіп, лифтке кіргенде түсу үшін кілт керек екенін көреді. Сол кезде лифтке күзетші келеді. Рей оны лифтке кіргізіп алып, отбасына апаруын айтып, қорқытады. Күзетші оның пистолетін түсіріп тастап, төбелес басталып кетеді. Рей оны қалқындырып, өлтіріп тастайды. Оның кілтін қолданып, астына түсіп кетеді.
келе жатқанда қоқыс жәшікте бірдеңе жыбырлағанын көреді. Ол Перридің ойыншығы еді. Дауыстарды естіп, ол тығылып қалады және екі медбикенің адам органдарын салатын тоңазытқышты алып бара жатқанын көреді. Кабинеттердің біреуіне кіріп, ол іштері кесілген екі адамды көреді. Содан кейін коридордан Перриді донор қылуды ұсынған әйелді көреді. Оның артынан еріп, операция жасайтын жерде Перриді көреді. Әйелін де сол жерден тауып алады. Медбике қозғалғанда ол оқ атып кислородтың трубасын тесіп жібереді. Джоанның айтуынша, оларға есірткі берген Рэй оларды кабинеттен шығарып алып кетеді. Дәрігердің біреуі оны көтеріп алғанда, ол пистолетін түсіріп алады. Олар оған бірдеңе салайын деп жатыр, бірақ ол пистолетін алып лампаға атқанда, ол жер жарылады. Ол Джоан мен Перриді алып бара жатыр. Алдынан екі адам шығып, оларды жібере алмаймыз дейді. Рэй оларға оқ атады. Ол отбасын көлікке отырғызып, полицияға қарай алып кетеді. Бәрі жақсы сияқты, бірақ шын мәнінде қызы құлаған кезде өліп қалған, ал Джоанды өзі итеріп жіберген. Ол басымен арматураға құлаған, ал денелерін багажникке тығып қойған. Ауруханада шын мәнінде оған отбасы және адам органдарын алуы жай ғана көзіне көрінген, ал ауруханадан мүлдем басқа адамды алып кеткен. Осымен фильм аяқталады. Достар, егер видео ұнаса лайк басып, каналға жазылыңыздар. Келесі видеода кездескенше.